Яков Овчаренко балықшылыққа бала кезден құмар. Бұл кәсіпті ермек қылғалы 20 жыл болған. Қысы жазы қолынан қармағы түспейді. Бүгінде жұмыстан босап, жолдасымен Земснаряд ауданына келді. Ыңғайлы жерді таңдап, ойық жасады. Яковтың есебі бойынша мұздың қалыңдығы 1 метрге жетеді. Әрі күн салқын. Сондықтан балықшы еш алаңдамай қармақ салуға болады деген ойда. Мұз қалың, балық аулауға болады, қауіп жоқ. Мен әр демалысымда осында келіп жүрмін. Бір-екі келіп балықпен үйге қайтамын. Елек өзенінің ең қауіпті тұсында балықшылар жиі балық аулайды. Ешкім қауіп туралы ойлап отырған жоқ. Ал төтенше жағдайлар департаменті кезекші диспетчерлік бөлімінің жетекшісі Оксана Кичигина мұздың қалыңдығына сену басыңды қауіпке тігумен бірдей дейді. Рыбная ловля на водоемах Актюбинской области категорически. Облыстың барлық су қоймаларында балық аулауға қатаң тыйым салынды. Өйткені күн жылында су бетіндегі мұз еріп жатыр. Балықшылар мұздың қалыңдығы 1 метр неге рұқсат етпейсіңдер дейді. Ол үшін мұз тұтас қалың болуы керек. Біз кеше Елек, Қарғалы, Сазды, Ақтөбе су қоймаларын қарап шықтық. Бәрінің де шұңқырлары бар. Мұндай кезде балық аулау өте қауіпті. Суда құтқару қызметінің мамандары қазір рейдке шығып, балықшыларға ережені түсіндіріп жүр. Ескертуге құлақ аспағандар әкімшілік жауапқа тартылады. Гүлвира Сейзянова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.